Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен Омар Хайямның керемет өмір туралы дәйек сөздерімен, нақыл сөздерімен бөліспекпін. Ең алдымен Омар Хайямның өмірбаянына кішкене тоқтала кетсем деп ойлап тұрмын. Яғни Омар Хайям Ғиясаддин Абу Фатх Омар ибн Ибрахим әл-Хайям Нишапури. Омар Хайям 1048 жылы 18 мамырда Иран Нишапур қаласында дүниеге келген екен. Парсы халқының көрнекті ақыны, математик, астрономы, философы, ерекше поэтикалық стильдегі рубайдың авторы. Шығармалардың авторы, трактаттар, тікелей құсталар туралы, төрттен жасалған босану туралы сөз, тағы да басқа. 1131 жылы 4 желтоқсанда Иран Нишапур қаласында қайтыс болған екен. Міне кішкене тоқтала кеттім, әрі қарай да тоқтала жатармыз. Ал қазір біз Омар Хайямның керемет өмір туралы дәйек сөздермен нақыл сөздеріне келейік. Бірінші, көңілі түскен адам мезгілсіз өледі. Ауырсыну туралы шағымданбаңыз. Бұл ең жақсы дәрі. Жан дүниесінде өсу, мұңаюдан құтылу қылмыс. Қайда, қашан және кіммен қымбаттым ықыласыңды жоғалтқанша өзіңді қуанттың ба? Құлағы, көзі, тілі бүтін болу үшін керең, соқыр, мылқау болу керек. Жамандық жақсылықтан тумайды және керісінше оларды ажырату үшін бізде адамның көзі бар. Сіз әр қадамыңызды себебін табасыз. Бұл арада ол көкте бұрыннан белгіленген. Егер сізге жаман дәрі төгілсе, оны төгіңіз. Ақылды адам саған оқиса, оны ал. Жолды іздемеген адамға жол көрсетілуі екталай, тоқ және тағдырдың есіктері ашылады. Құмарлық терең махаббатпен дос бола алмайды. Егер мүмкін болса, олар ұзақ бірге болмайды. Билігі бар бейбақтардың дастарханында тәттіге азғырғанша сүйек кемірген артық. Өмір шөл, біз оны жалаңаш қаңғырамыз. Өлім мақтанышқа толы, сен жай ғана күлкілісің. Біз өзендерді, елдерді, қалаларды ауыстырамыз, басқа есіктер, жаңа жылдар, ал біз өзімізден қашып кете алмаймыз. Ал қашсақ, тек ешқайда. Жасанды махаббаттан қанағат жоқ, шірік қанша жылытылса да күйік жоқ. Күндіз түні ғашыққа тыным жоқ. Айлар бойы ұмыту сәті жоқ. Жақсыларды ренжітуі дұрыс емес, айдаладағы жыртқыш боп арылдаған дұрыс емес. Алған байлығыңмен мақтану ақылға сыймайды, атақ дәулетпен мақтану жараспайды. Ерлерге лайық болмыс қана сөйлейді, жауап беріп қожаның сөзі сөйлейді. Екі құлақ бар, бір тіл кездейсоқ берілмейді, екі реттің да, бір реттің да сөйле. Мен мынандай мақтаншақ есектерді білемін. Барабандай бос, қанша дауысты сөздер, олар есімдердің құлы. Атын ғана ойлап, қайсысы болса да алдында жорғалап. Жаманға сырға жол берме, жасыр. Ақымақтан сырды жасыр. Өтіп бара жатқан жұрттың ішінде өзіңе қара. Үміт туралы ақырына дейін үндеме, жасыр. Қашанға дейін бүкіл малды қуантасың, тек шыбын ғана оның жанын бере алады. Жүректің қанымен қоректен, бірақ тәуелсіз бол.